сплермелерге субсидиялар берілуін системалы мониторинг ету тәртібі белгіленді. Үкімет қарарына бола сплермелік субъектілеріне субсидиялар, жеңілдіктер һәм преференциялар берілу, мониторинг ету, олардың нәтижелілігін бақылау һәмде тиһарсыз алынған һәм мақсатсыз пайдаланылған субсидиялар қайтарып алу тәртібі хақындағы ереже тасдиқланды. Ережеге бола қолдап-қуаттау ләжіларын ұсынуда оларды ұсынатұғын шөлкем тарапынан сплермелер ерісуі керек болған анық мақсатлы көрсеткіштер белгіленеді. Сплермелерге субсидиялар ажыратылуы субсидия платформасы арқылы мониторинг етіледі. Нәтижелілікті бақылауда деректілердің төмендегі ізбезлікте пайдаланылады. Сплермелердің финанслық, салық есабатларын тараулық ұйымлар ямаса статистика ұйымларына мағлұматлары, қолдап-қуаттау ләжілері нәтижеліліктері бойынша сплермен тарапынан ұсынылған мағлұматнама нәтижелілік әрбір сплермен үшін экономикалық, финанслық, бюджет һәм социалдық критериялар бойынша алдағы бақыланады. Сплермелерге ұсынылған субсидиялар төмендегі жағдайларда қайтарылады. Субсидия шартнамасы келісім бойынша сплермен тарапынан ерісілуі керек болған анық мақсатлы көрсеткіштер орындалмағанда, қаржыларды һәм мақсатсыз нәтижесіз пайдаланғаны анықталғанда, сплермелер тарапынан тиісті құжаттар ямаса мағлұматларды надұрыс ямаса бұзып көрсету һәм тиһарсыз алынған жағдайлар анықталғанда